Алтайдың ақиығы атанған Оралхан Бөкейдің есімі қалың оқырманға етене таныс. Биыл қаламгердің туылғанына 70 жыл толуына орай таңдамалы шығармалар жинағы жарық көрді. Міне мынау сол кітап. Алтайдың етегінен көз тастаған Оралхан Бөкейдің қияпатты келбеті 2000 таралыммен жарық көрді. Бүгін Алматыда белгілі әдебиеттанушылар, ақын-жазушылар мен оқырмандардың қатысуымен дәл осы кітаптың тұсауы кесілді. Үркер қайдасын қасқа құлыны, мұстау қарғызы. Міне осы прозалық шығармаларды жіпке тізгенде ойыңа еріксіз Оралхан Бөкей оралады. Өйткені қара сөздің қаймағын қалқыған бұл шығармаларды қарымды қаламгер небәрі 50 жыл ғұмырында оқырманына тарту етті. Қазақ сөз өнерінің зергері атанып, халқының қадірлі тұлғасына айналды. Оралхан қазір дүниеден өтіп кеткен болса да, Оралханды қазіргі ең соңғы кездің қазіргі заманның жазушысы деп айтуға болады. Өйткені қазір мысалы мына шетелдің Жапонияның Мураками деп жүрміз, Италияның жазушыларын айтып жүрміз, басқа айтып жүрміз. Мына Оралханда сол сияқты мына бүгінгі заманның әдеби әдістеріне кірген жазушы деп есептеймін мен. Мысалға алдыға жүріп отыратын сондай мына әдебиеттің жетістіктерін көп оқыған сондай жазушы деп есептеймін. Сондықтан да бұның Оралханның шығармалары қай уақытта да ескірмейді, оқылып отырады, оқырман жетіле береді. Көзден кетсе де көңілден кетпейді. Бүгін таңдамалы шығармалар жинағының тұсаукесеріне жиналған дүйім жұрт осылай десті. Сүбелі шығармаларымен сусындап, қаламгермен қайта қауышқандай болды. Естеліктер айтып, жазушының басқа да қырына тоқталды. Оралхан Бөкейдің бір артықшылығы басқа жазушылардан. Бұл бір күрделі, қызық, тартымды сюжеттерді дәл таба біледі. Қазіргі заманның сұранысы сол болып тұр ғой. Қазір не жазсақ та, не сүрсек те сол бір елді қызықтыратын, тартатын сондай сюжеттерді іздейміз. Аты, сосын заты, сосын сюжеті. Міне осы мәселе. Осы мәселеге келгенде Оралхан Бөкейдің Қарғызынан бастап Сайтан көпірі қай шығармасы болсын, осы киноға сұранып тұр. Өмірде көп көрген, өмірдің жақпылдарын қайнаған тіршілігін адамдармен көп орылысып, көңілге көп күйген кісілер халықтың мұңын айту, халықтың тіршілігін суреттеу оған басты мұрат болды. Қазақ елі ерекше құрметтейтін талантты жазушының өмірден өткеніне 20 жыл болса да, жазып кеткен шығармаларына оқырмандарының ынта ықыласы бір сәтте суымаған. Бүгінгі еске алу кеші соның дәлелі іспетті. Айгүл Ермахан, Мейрам Дәлелхан, ұлттық арна.